Кешегіден қалған донерді жеп отсам осындай сообщениелер келіп тұр ғой тиктоктан. Біріңіз білсеңіздер, біріңіз білмейсіздер, ыдыстарды сөйлеткен Наз Позитив деген қыз бар. Мен жалпы өзім осы видео түсіруге қатты қызығам. Мен осы саланы таңдадым. Ыдыстарды сөйлетейін, видео түсірейін, контент жасайын деп. Күннен күнге менің оқырмандарым көбейіп жатыр. Қанша адам болса сонша пікір бар, иә. Наз Позитивке ұқсағың келе ма, Наз Позитивке жетпейсің, сен қоя сал, түсірмей-ақ қой деген сұрақтарға жауап берейін. Байлыққа жету үшін көшірме болудан да қайтушы болма. Тесланы қолжетімді қылып қойған Зикрге рахмет айтып, PlayStation, Dyson-дардың қай жақтан келіп жатқанын примерно біліп тұрсың, иә. Ал бізге келіп жатқан айфондар да Америкада жасалып жатыр ма? Қазіргі таңда кез келген брендті айнытпай жасап жатқан шығыс халқы, тіпті сол брендтердің өздерінен 100-1000 есе артық продажа жасап жатыр. Қанша ой, подделка дегенімізбен сол нәрсенің тиімді екенін ішіміз біліп тұр. Осы тұста айтайын дегенім, біреудің жасағанын жасап, істегенін қайталап көр. Ұялма. Көшірме бол, болма, факт, сен көшірме болсаң да байсың. Немесе, сен ешкімге ұқсамайтын дара тұлғасың, бірақ кедейсің да. Осы нәрсенің не керегі бар, қараңыздаршы. Сіздер маған постоянно айтасыздар да, ой, сен Наз Позитивке ұқсамайсың, оған жетпейсің, оған саған жету қайда деп айтасыздар да. Лучше қазақпыз ғой, бір-бірімізге поддержка берейік, өссін осы қыз, биіктерден көрінсін деп маған енді қолдау білдіріңіздер. Бол, хотя бы мусорға тастап кет мені. Мүжіп тастай салыпты ғой. Ана қызы ашып бер деп қоймады, бұны ашығанмен жемейді да. Сіздерге осынша нәрсе айтып кухняға келсем, ыдыстарым маған ұрсып тұр ғой. Қызымды емізіп келейін, енді кейін жинаймын деп кеттім.